ал израильде бірінші маусымнан бастап барлық карантин шектеулер жойылады оған елдегі коронавирустыға қуалдың едәуір жақсарғаны себеп болып отыр онда соңғы тәулікте тек 11 адам үнде жұқтырған сондай ақ бірқатар еуропа мемлекеттері де бетпердемен қош айтысып жатыр мәселен польшада көшеге бетпердесі шығуға рұқсат етілсе франциядағы жазғы алаңдар да ашылды ал мұражайлар театрлар мен қайта келушілерді қабылдап жатыр венгрия вакцинаның арқасында қалыпты өмірге қайта оралды осы уақытқа дейін елдегі 10 миллионға жуық халықтың жартысы екпе алған олар вакцина алғанын растайтын электронды ковид төлқұжатымен қоғамдық орындар мен мәдени шараларға бара алады елде екпенің алты түрі Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson Johnson джонсон және қытайлық синофарм және ресейлік спутник V қол жетімді Сонда яқынде жұқтырушылар санының азаюына байланысты қазір венгрлерге сыртқа бетпердесіз шығуға рұқсат етілген бұл бетпердемізбен енді қоштаса аламыз деген сөз менің қымбатты маскам қош бол ал израиль алғашқылардың бірі болып яғни желтоқсан айынан бастап халықты жаппай вакциналауға кіріскен еді осы уақытқа ел жұртының елу бес пайызы екпе алған енді маусымнан бастап барлық карантиндік шектеулер алынады қазірдің өзінде еврейлер ел аумағында еркін тыныстап nice Бұдан былай бет аузымызды жаппаймыз ек аптадан кейін тұрмысқа шыққалы жатырмын мен үшін айтулы оқиғаны туыстарыммен тойлайтыныма қуаныштымын мен енді бетберде тақпаймын әлі күнге де вакцина алмаған адамдар бар сол азаматтар бетпеде кию керек деп санаймын францияда бірнеше күн бұрын мұражайлар мен кинотеатрлар ашылды президент эммануэль макрон пандемия кезінде діни биліктің қаржылық қолдауы 11 миллиард еуродан асқанын айтты сондай ақ ол республиканың барлық он сегіз жастағы азаматтары үшін 300 евроға мәдени жазылым енгізілгенін хабарлады біз үшін ата анамыз бен достарымызбен кездесуден бас тарту оңай болған жоқ әсіресе өз көрерменінен айырылған мәдениет қызметкерлеріне өнерді аудай қажет ететін жұртымызға да бұл індет қиын болды еуропалық одақ кеңесі мен еуропалық парламент өз аумағында вакциналы сертификаттарын енгізу керек деген шешімге келді жасыл құжат деп аталатын бұл сертификатта азаматқа байланысты барлық коронавирустық мәліметтер көрсетіледі құжат бірінші шілдеден бастап өз күшіне енеді яғни вакцинаның екі компонентін алған ауру жоқ азаматтар еуропалық одаққа мүше елдерге кіре алады еуропалық одақтың ковид сандық сертификаты тегін ол вакциналауды тестілеуді және адамның індетпен ауру тарихын қамтиды парламент сертификаттың азаматтардың негізгі құқықтарын соның ішінде жеке деректерді қорғауды қамтамасыз ету үшін қолдан келгеннің бәрін жасады ол қағаз түрінде және сандық форматта қолжетімді болады айта кетейік әлемде вакцинаның кем дегенде бір дозасын алған халықтың үлесі бойынша израиль ұлыбритания және ақш көш бастап тұр сымбат ноғай алматы телеарнасы